Шымкент қаласында ДПС қызметкері такси жүргізушісін соққыға жыққан. Оқиға орнынан тілшіміз. Мен неге Шымкентке оқуға түскен адам, жүрегім бойы такси бажет, мұғалім боламын дедім. Мұғалімдердің айлығы айырып тұр ғой қазір. Дышыдан сабақ беріп, бұрдың балдарын жүгіртіп қойып, қарап отпайын ба? Шымкентте педкожге түсем деп шештім. 17-ден аса мамандық бар екен, сапалы білім, 1000 адамға арналған жатақханасы бар екен, үкімет грант бөліп қойған, Құдайдың рахаты ғой мына колледж дедім. Сөйтіп Шымкентте шәріп деген Yaptıkları klaslasın bari soğan zondadın. Ha petkolojinin adresini açıyor verdim. Sütürüm. E sen petkoloji geçiyordun bu sen skora pedik deyitin bolduk onda dedi. E o ne degen pedik deyim. E şimdi medde okuyitinler de medik deyit, pedde okuyitinler de pedik deydi o dedi. Ha ya buyursa pedik bolam dedim. Sütüp kadırım gayi usta bol. Kette ağa sizce telefonla sürüsüp kadırken zarurluyum. Nege sergiklerge tüsüqapsız dedi. Ha yapışamaydı deyip, işimle aytam deyip, suluk aytıyordun. Сөйттірім, асы машинадан түсінші, Шымкентке не мақсатпен келдіңіз деп. Мен педик болуға келдім дедім. Скоро профессиональный педик болам. Аға сіз онда Шымкентте жүре алмайтын шығарсыз, ондай болсаңыз деп. Сіз Алматыға барсаңыз, Алматыда олар смело жүреді деді ондайлар. Айналайын, інім, педиктер любой жерде көкіректерін көтеріп жүреді. Осы педиктің арқасында шығар сен өйтіп жүргендеріңді. Педик болмағанда сен өйтіп тұрмайтын мына жерде деп. Аға сен не деп тұрсың маған деп. Қолымды қайып, аяғымды аспаннан келтіріп отыр. Енді біліп отыр қой. Педик деген сөздің мағынасын. Адамдар педик деп мазақ қылған ауыздарын қисайып қалмасын. Мұғалімнің ұстазы дегендер ол ұлы адамдар. Атаң мен анаң мен бірдей адамдар. Біз өмір бойы қарыздар болып өтетін адамдар олар дегенше. Шәріп мені көріп отырсаң бар ғой, мен сені ұстап ап. Ол кісінің келіп құжаттарын тапсыруға өзінің ұсыныстарын жасады. Әрине өзінің келген кезде жасын айтқан болатын 40-тамын деп. Бізде енді жасқа қарай шектеу жоқ, келіп құжаттарын тапсыруға мүмкіндіктер бар. Енді қазіргі таңда әрбір талапкерге, әрбір оқушыға біздің есімімізді айқара ашық. Әлия Мұғалімова, Гүлдана Ұстазова, ПТК арнасы.